Қайырлы күн қазақ елі, қайырлы күн қостанайлықтар. Эфирде Дабыл тыныс ақпараттық танымдық сазды бағдарламасы сағат 12:00 мен 13:30 аралығында сіздер үшін тікелей эфирде қызмет ететін боламыз. Бүгін бізде студияда менің сүйікті әріптесім Маргарита Иванова. И моя коллега Гбата Дусинбай. Друзья, наш эфир начинается. Как вы видите, на часах ровно 12:00. Это то время, когда нужно включить свой телевизор и не выключать его в ближайшие полтора часа, потому что именно здесь и сейчас будут происходить самые интересные события. Это, конечно же, интересные рубрики, это захватывающие сюжеты, это музыкальные клипы и наши замечательные гости, которые скоро появятся в этой самой студии. Ну а пока они еще не здесь, череда, в общем-то, ваших поздравлений, пожеланий, приветов по номеру 543904. Наши двери для вас открыты. Я дүйсенбіні жақсы көңілкеймен бастаймыз. Сіздерге сәттілік тілейміз. Бүгін апта күнінің бірінші күні дүйсенбі. Сондықтан алдағы дүйсенбі ғана емес, алдағы аптаның барлық күндері сіздерді жақсы жаңалықтар тек қуанта берсін дегіміз келеді. Эта неделя обещает быть короткой, во всяком случае, в трудовом отношении, да, всего 4 рабочих дня, которые наверняка пролетят очень быстро, к тому же они предпраздничные, да, конец недели для женской половины будет вообще очень приятен, да, ну а мужчинам придется постараться, я думаю, в трудовых коллективах накануне все будут поздравлять, да, но вместе с тем весна, она уже царит в душе, она уже витает в воздухе, и мы ее чувствуем, и, конечно же, это сказывается и на погоде, несмотря на то, что минусовые температуры пока еще сохраняют свои позиции. Думаю, что многие заметили, что очень сильно снег у нас, да, стал таять очень активно. А в центре можно пройти, посмотреть, да, вот прям съеден солнышком, и это не может не радовать. Ручьи начинают уже бежать по проезжей части, поэтому все предвещает то, что очень скоро наступят те самые заветные теплые денечки, которых мы очень долго ждали. Енді жақында мереке, әсіресе қыздардың, қыз-келіншектердің жақсы көретін мерекесі 8-ші наурыз. Тақаған сайын, мереке жақындаған сайын көңіл-күйіміз өте керемет болуда, көңіл-күйіміз күннен күнге көтерілуде, сондықтан біздің құрметті көрермендерге де осындай ерекше атмосфераны теледидар арқылы жолдағымыз келеді. Біз сағат 12 мен 13:30 аралығында 1,5 сағат бойы тікелей эфирде қызмет етеміз, сондықтан дәл осы тікелей эфирді пайдаланып бізге қоңырау шалсаңыздар да болады. 54-39-04 нөмірі әрқашан сіздердің қоңырауларыңызды күтеді, әрқашан біздің байланыс желісі ашық. Студиямызға келетін қонақтарға қандай да бір сұрақтарыңыз болса және туған күн иелерін әдеттегідей құттықтаймыз. Енді әріптес Маргарита айтпақшы, шыны керек күн жолынып жатыр, күннің шуағы біздің жүрегімізді де жылытуда, қарды ғана емес, біздің жүрегімізді де ерітуде, сондықтан ауарайы, қандай ауарай күтіледі екен, алдағы күндері оны ауарай болжамынан көретін боламыз. Осындай ауарайы, негізі қуануға болады, ауарайы жылынып келе жатыр, көңілімізде көтеріліп. Осындай негізі біздің Дабыл тынысы бағдарламасы күннен күнге жарқырап келе жатқан секілді, өйткені мереке. Біріншіден, екіншіден біздің тұрақты көрермендердің қолдауы. Енді хабарласпаса да біз білеміз, 12-ні, сағат 12-ні көрсеткен кезде теледидарды қосып, қазір Дабыл тынысы бағдарламасы басталады деп асыға күтетін көрермендеріміз бар екен сеземіз.
Ты знаешь, сегодня у нас понедельник, 4 марта, и сегодня тоже есть определенные праздники, и много чего интересного происходило в эту дату. Например, именно 4 марта много-много лет назад был изобретен первый микрофон. Вот, в общем, это приспособление сегодня нам помогает быть в эфире, общаться с вами, да, рассказывать интересные истории, доносить определенные темы, важные, не очень интересные, веселые, спортивные, культурные, политические, экономические, самые разные. А вот если бы этой штучки не было, то, может быть, наша судьба сложилась бы совсем иначе, да? Mm-hmm. Не были бы мы телевизионщики, да? Но не только, кстати, в телевидении используется микрофон, на радио, да, на многих других площадках информационного толка. Это прям такой неотъемлемый атрибут, который обязательно должен быть для проведения там какого-то массового мероприятия. Вот, это одна из дат. Еще сегодня день большого тенниса, кто любит этот вид спорта, да, как раз есть возможность поиграть со своими друзьями, активно провести день. Я менде осы спорт түріне негізінде қызығам, бірақ әлі ойнап көрген жоқпын. Ал енді микрофонға келетін болсақ, біздің журналистердің нағыз керекті құралы. Бізде өзі екі түрлі нәрсе бар, иә, бірі камера, екіншісі микрофон. Осы екеуі біздің журналистерді нағыз қанаттандырады. Біздің өміріміз, жалпы күнделікті өміріміз осы екі құралмен байланысты секілді. Енді толығырақ тарихтағы осы күн айдарынан білейік. Микрофон, алғаш микрофонды кім ойлап тапқан екен? Және тағы да басқа қызықтарды осы бір келесі айдардан біле аласыздар. Тарих бетінен өшпейтін қандай маңыздылыққа е? Наурыз айының 4-ші жұлдызында тарихта болған оқиғалар тізімі. Бүгін ерекше құрал микрофонның туған күні. 1877 жылы 4-ші наурызда америкалық өнертапқыш Эмиль Берлинер алғаш рет микрофон шығаруға патент алды. Алайда бұл дауысты күшейтетін алғашқы құрал қазіргі микрофондай болмаған. Кейін 1876 жылы америкалық ғалым өнертапқыш Александр Белл үнді жеткізетін қазіргі құралды ойлап тапты. Ел оқиғаларынан 1993 жылы Қазақстан Республикасының мемлекеттік шекарасы туралы заң күшіне енді. Ал 1997 жылы Қазақстан президентінің жарлығымен және үкімет қаулысымен мұнай және газ өнеркәсібі министрлігі базасында Қазақ Ойл ұлттық мұнай-газ компаниясы құрылды. 1998 жылы Тараз қаласындағы үш университет біріктіріліп, Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университеті құрылды. 2000 жылы Қостанай қаласында Киров атындағы көшеге қазақтың көрнекті ақыны Ғафу Қайырбековтің есімі берілді. Ал 2016 жылы Атырау қаласында ақын Фариза Оңғарсыноваға ескерткіш қойылды. 2004 жылы педагог, өнертанушы, өнертану ғылымдарының кандидаты Гүлжауқар Елеукенова дүниеге келді. Ал 1966 жылы Қазақстан Республикасының қорғаныс министрі Руслан Жақсылықов өмір есігін ашқан. 1976 жылы Қазақстан Республикасының ұлттық банкі төрағасының орынбасары Берік Шолпанқұлов дүниеге келсе, 4 наурыз қоғам қайраткері Күләш Шәмшетдинова 66 жасқа толуда. Осындай ақпараттар бар бүгінге арналған. Негізі енді бүгінгі күн ертеңгі тарих деп жатады. Сондықтан бүгін дүниеге келген танымал тұлғалардың легі осындай болса, біздің көрермендердің ішінде дүниеге келіп жатқан жандар болса, шын жүректен құттықтаймыз. Егер де құттықтауларыңыз болса, бізге жалынды сәлемдемелеріңіз болса, тікелей эфирге хабарласып құттықтасаңыздар болады. Және осы құттықтау айдарын әрі қарай жалғастыратын болса, енді бізге келіп түскен керемет жүрек жар тілектер бар екен. Бүгін Төлеген Қанат Ерікұлы 13 мүшел жасқа толып жатыр. Туған күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Зор денсаулық тілейміз. Оқуда озат болуыңа тілектеспіз. Ата-анасының көз қуанышына бөлене берсін. Ойлаған арман мақсатына жетсін. Тілек білдірушісі атасы Төлеген, әжесі Зайраш, әкесі Ерік, анасы Гүлвира, жездесі Айдос, тәтесі Елмира құттықтайды. Сондықтан бүгінгі туған күн иесін біз де Қостанай телеарнасы Тобыл тыныс ақпараттық танымдық сазды бағдарламасының атынан шын жүректен құттықтаймыз.
Присоединяемся мы однозначно к этому поздравлению. Желаем процветания, счастья, добра, солнечного настроения каждый день. Включайте нас почаще и передавайте привет своим близким. Я думаю, что это прекрасное начало дня. 54-39-04 для того, чтобы вы смогли лично засвидетельствовать свое поздравление. Ну и наш номер WhatsApp. А тогда уж мы сами прочитаем, да, и дополним ваше поздравление. В любом случае сделаем приятное вашим близким. Поэтому непременно рассказывайте нам о ваших праздниках, о ваших событиях в жизни. Ну а дальше мы все сделаем сами красиво. Туан күн есіне арнап, біздің керемет әсем әуеніміз бар. Сізге арнаймыз. Қазақтың жігіттері қандай тамаша, я біздің алдағы келетін студиямызға жайғасатын қонақтарда жігітке жет өнерді аз, жетпіс өнер көп емес дейді. Сондықтан дәл осы бір мақалдың нағыз сол кісілерге арналып айтылған секілді. Енді алдағы уақытта біздің студияға келген қонақтардан
көретін боламыз. Прозвучала музыкальная композиция, мы же шагаем вперед, еще не дошагали до наших гостей, хотя сделаем это очень скоро, немножечко нас времени отделяет от этого момента, мы пока в предвкушении, вы, я уверена, тоже, наш номер 543904, готовьте свои вопросы нашим героям, ну а пока мы двигаемся дальше. Каждый эфир мы радуем вас какими-то информационными сюжетами, не так ли? Я, друзья, это жалпы был, а это мской. Жаңағы мақалды тағы да жалғастырайыншы. Бізде енді қазақ халқында жігіттің қалай айтсақ болады. Ол баланың тәрбиесіне қатты мән береді. Кішкентайынан оны ерекше етіп өсіреді. Жеті қазына және жігіттің бес қаруы деген секілді ұлттық тәрбиені бойына сіңіреді. Сондықтан енді қазіргі жастар қаншалықты жеті қазынаны біледі екен. Қаншалықты жігіттің бес қаруын біледі екен біздің елордалық тұрғындардан әлеуметтік эксперимент дейміз ғой сондай нәрсені жасаған екен журналистеріміз әріптестеріміз сондықтан келесі сюжетке кезек берейік қызықты сюжетті бірге тамашалайық. Естеріңізде болса, біз өткен жұмада елордалық арулардан ұлттық әшекейлердің мәні мен маңызы жайлы сұраған болатынбыз. Бүгінде осы тақырыптан алыстықмаймыз, бірақ сәл ғана өзгеше болады. Ер қаруы бес қару дейді, ой, бес қаруды атай аласыз ба? Айдадым, атай алмаймын. Майза, ебе, қылыш. Аға, шеу. Бүйтеу есіме түспейді. Астананың суығына келді, бесімізден. Қай жақтан келдіңіз? Қызылорда. Қызылордадан. Біздің елімізде қазір ұлттық сезім дейтін, жалпы ұлттық флешмо өтіп жатыр. Сондықтан сізге естелікке ұлттық арнаның атынан. Жақсы, рахмет. Тақия ұсынғым келеді. Рахмет көп-көп. Майза, шоқпар, садақ жатады. Садақ, шу. Сосын шақ. Соңы сонып қалдым. Жақсы жарайды. Ал жеті ата шешіресі деген қалай жазылады мысалға? Бала, әке, ата? Ата-баба, баба, түп ата, тек ата. Күшті, рахмет. Жеті атаңызды жатқа білесіз бе? Білем ғой, білем. Ал атап беріңіз көрейік. Әкем Ташмағанбет. Аха, біреу. Әкем Сырчөмді. Екеу кетті? Болып болған. Сосын жегіз шегі бай ма дейді, айы. Сол. Аха, шеу. Сосын? Сосын, сосын. Жеті ата. Жетеуге жеткен жоқ бұл. Жетеуді білмеймін. Қанша білмедім. Жоқ жоқ білмедім. Айда алмай. Аман келді. Оман ғазы. Нақпай, қалымдыр, бесбай, арысбай. Аха. Және? Айдос, Мұса, Қалқабек. Сосын одан кейін Боранбай, сосын Әуесхан, оның жоғарғысы сөр, соның ғана. Мұрат, Абай, Асымжан, Мерекей, қаз. Төртеу болды бізде әзірге? Қазан кел. Мерінбек, Асыман. Және соңғысы? Точно білмеймін. Жақсы. Дуа тұрайын. Асхат, Болатбек, Қалдыбек, Бейсекей, Бәбіш, Қошқар, Женбет. О, жарайсыз. Екінші сұрақ бар. Жеті қазынаға не жатады? Жеті қазынаға ер жігіт, сұлу әйел, құмай тасы, берен мылтық, жүйрік ат, қыран бүркіт. Қыран бүркіт, жарайсыз. Жеті қазынаға не жатады? Жеті қазынаға мысықтар жатады, ит жатады, құстар жатпаймын. Ит жатады, тазы. Тазы, иттер жатады. Тауқыр. Қайдағы тауық? Бүркіт. Жеті қазынаға жатпайды. Ау, оны білмеді кем. Жүйрік ат. Ақылда ел, мылтық. Берен мылтық. Ит, сол тазы. Бүркіт керек. Қыран бүркіт. Қыран бүркіт. Кеттім мен, екеу қалды. Ер жігіт, сұлу әйел, құмай тазы, жүйрік ат, қыран бүркіт, мылтық, ақыл, біліп. Ақыл, біліп. Енді... Әуелі өзіңіз.
Я ер адам жылқы, қару, мылтық. Берен мылтық? Я таз. Жүйрік тазы? Я. Ақыл білім, қолыңызда кітабыңыз тұр екен. Аха. Келіншегіңіз бар ма еді? Бар ғой. Келіншегіңізді қосайық, алтау болды. Алтау. Соңғысы? Жетіншісі. Так, жетіншісі не, қыз, қыз бар ғой. Жеті қазынаға мен білімше ер жігіт. Аха. Сұлу әйел, берел мылтық, құмай тазы, білім, ақыл. Бесеу. Жеңіл тұлпар, тұлпар. Жүйрік ат. Жүйрік ат. Сосын, так, жетіншісі бізде. Және аттың жанында жүгіріп жүретін? А, құмай тазы. Құмай тазы. Рахмет, көп-көп. Мына тақияны сізге естелік ретінде сыйға тартқым келіп тұр. Рахмет. Халық жеті қазынаны өмір қажетіне негіз етіп жаратқан. Ал ер қаруы бес қару дейтін себебі аттың қомынан түспей елдің амандығын, жердің тыныштығын қорғай алған. Оған қоса қазақта жеті адада аспай қыз алыспаған. Мұның бәрі түптеп келгенде бір тәрбиенің көзі, тектілікті білдіреді. Ендеше ұлттық құндылықтарды ұмытпайық, керісінше ұлықтайық. Иә, ұлттық құндылықтарды ұмытпайық, керісінше ұлықтайық деп жатыр, иә. Шыны керек, біз осы орайда айта кету керек, әр жұма сайын ұлттық сезім, жалпы ұлттық флешмобын ұйымдастырып, өткізіп жатырмыз. Енді бұл республикада бойынша ұйымдастырылған шара бізге де жетіп, жалпы бізде осы флешмобты Қостанай телеарнасы барынша қолдауда. Участвуем, причем еще как и в наших эфирах. Мы выходим в национальной одежде и, конечно же, поддерживаем эту тематику на наших интернет-платформах. Кто за нами подписан, тот постоянно может наблюдать, что каждую пятницу у нас появляются разные ролики. Они снимаются в разных местах, они очень разные по содержанию, по составу, да, тех героев, которые присутствуют, но всегда несут в себе, в общем-то, одну важную ценность. Да, это пропаганда, вот именно национальной красивой одежды, тех ценностей, да, которые мы пытаемся донести через эту акцию, поэтому мы не собираемся прекращать. Это были вот только первые какие-то шаги, да, у нас очень яркий ролик был на прошлой неделе, в эту пятницу тоже ожидается продолжение, mm-hmm. поэтому подписывайтесь, смотрите, будьте в курсе всех событий, как всегда, адрес Костанай ТВ. Әр жұма сайын ерекше видео бейне жазбалар біздің әлеуметтік желімізге де және эфирде де қойылып жатыр. Сондықтан барынша сіздерден белсенділік сұраймыз. Әсіресе әлеуметтік желіге жүктелген видеоларға лайк басса, иә, қандай керемет, бізді қолдау болып табылады. Енді өткен жолы біз Сәуле апаймен бірге текемет киіз бассақ, бұл жолы сіздер ұлттық аспапты насихаттадыңыздар, иә? Мысалы, қазіргі Қостанайдағы нағыз біздің Қазақстан бойынша деп айтайыншы, бірнеше ұлттар тұрғанмен, мысалы, бірі орыс, бірі қазақ, бірі татар, мысалы, әр ұлттың өкілдері бір шаңырақ астында тұрып жатқанын сіздер бейнероликте насихаттадыңыздар. Керемет шыққан негізі. Ну вот, в общем-то, друзья, вы поняли, да, что пятница, она приблизится очень скоро, какие-то 3 рабочих дня, и потом будут выходные, будут праздники, будет, конечно же, 8 марта, но вместе с тем мы традиции продолжим. Обязательно ловите следующий ролик в нашем инстаграме уже в эту пятницу, Костанай ТВ. Всегда рады новым подписчикам. Және біздің YouTube арнаны әр бағдарлама сайын айтамыз. Бізде жаңалықтар, жаңа жаңалықтар шығып жатса, осы бір YouTube арнаға жүктеледі. Telegram канал жұмыс істейді. Біздің сайт, біздің портал 24/7 сіздерге қызмет жасайды. Жалпы, және мынау теледидар болмаса, үйлеріңізде немесе істен шығып жатырса, қолдарыңыздағы смартфон арқылы біздің тікелей эфирлерді көруге болады. Но пока все-таки не погружайтесь в интернет-пространство, делайте вы это примерно через час, когда закончится наш эфир, а пока будьте все-таки с нами на линии, потому что сейчас будет происходить все самое интересное. Через короткую музыкальную паузу в нашей студии появятся наши замечательные гости. Вот тут вот и начнется экшен.
Сондықтан бізмен бірге болыңыздар, алыстамаңыздар. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, бүгінгі ақпараттарға алып қосарларыңыз болса, 54-39-04 нөмірі біздің байланыс шеліміз әр қашан сіздердің қоңырауларыңызды күтеді. Сүйіктім, менің мәңгілік сүйгенім бол. Жүзігіңіз әдем екен. Біз екеумізде өнер адамымыз ғой. Қалай болар екен? Маған жүзіктен бұрын өзімнің үлгі тұтатын ғашықтардың батасы қымбатырақ. Егер баталарын алсаңыз, жүзігіңізді қабылдар еді. Самғата берді ақ бұлтқа биік Қара-қара көзіңді қалдым о сүйіп Бәрі-бәрі-бәріне өзің кінәлі Сенің көзің оттай ұшқыны тиіп Барамын күйіп Көрермен, біз тікелей эфирімізге қайтадан оралдық, әрі қарай бағдарламамызды жалғастырайық. Жоғарыда енді уәде еткеніміздей,
Тағы да ерекше қонақтарымыз келіп студиямызға жайғасты. Таныс болыңыздар. Ернар Әкімов және Арман Кәкімов. Мәссаған. Әулекөл ауданының өнерпаздары. Қате айтқан жоқпын ба? Дұрыс. Әулекөлден келіп тұрсыздар. Қасиетті киелі Әулекөл жерінде отырмыз. Аха. Ал жақынырақ танысайық сіздермен. Өнерге келгендеріңізге қанша жыл болды? Әулекөл ауданы өнер мектебінің біз қызметкерлеріміз. Ернар мәдениет үйінің қызметкері. Өнерге 5-6 сыныптан екен сол кезден бастап келдік. Ернар қазір бізде Жетікөл қазақ аспаптар ансамблінің жетекшісі. Мен өнер мектебінде домбыра пәнінен сабақ беремін. Өзіміз мәдениет үйімен осы екеуміз бірге алып жүрміз. Мәссаған, керемет. Мен өнерге ерте келдім десем қате емес. Өйткені өнерге сүймел деген менің туған әкем. Ол кісі былай домбыра шертеді. 5 жасымнан бастап мен сол домбыра ойнауды үйрендім. Кейіннен атам қолдап, өзі домбыра алып беріп, өнер мектебіне жазды. Сол өнер мектебін бітіріп, қазіргі Рудный музыкалық колледжінің түлегімін. Тамаша. Сіз қайдан білім алдыңыз? Кәсіби домбырашысыздар, иә? Иә, негізі біз өнер мектебінің түлегіміз сол Әулекөл ауданының. Сол жерде екеуміз де тәлім тәрбие алып, сол жерде білім алып, одан ары Рудный музыкалық колледжіне кеттік. Сол жерде мен кеттім, оқып шықтым. Сосын Ернар бауырым оқып шықты ол жерде. Қазір айтайын сіздерге, қазіргі Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, профессор Орынбай Дүйсеннің көп-көп шәкірттері бар. Солардың бірі Мұрат Хамитов, өздеріңіз білесіздер. Қостанай облысының Назымбек Молдахметов атындағы қазақ халық аспаптар оркестрінің жетекшісі, бас домбырашысы, концертмейстер. Сол кісіден тәлім тәрбие алып, қазір осындай деңгейге жетіп отырғанымыз сол кісінің арқасы деп айтсам болады. Тамаша. Енді айтып жатырсыздар ғой, сол Әулекөлдегі өнер мектепті бітірдік. Мектеп шағыңыз. Енді қайтадан келіп, сол мектепте білім беріп жатырсыздар. Иә. Айтады ғой, өзге елде сұлтан болғанша, өз елінде ұлтан бол дейді ғой. Мектепті училищен бітіргеннен кейін, колледж бітіргеннен кейін бірден сол ауылға тарттық. Сол жерде қазір қызмет етіп жатырмыз енді. Қандай сезім? Оқушылар бар ма, мысалы? Иә, әрине. Болашағының зор үміт күттіретін. Көп деген, иә, шәкірттеріміз бар, тамаша-тамаша. Бит колледжге келіп жатыр шәкірттеріміз, осы жерден білім алып, тәрбие алып, түлек болып. Бит колледж, Рудный музыкалық колледжіне қаншама біздің, мысалы, шәкірттеріміз келіп оқып жатыр. Ертеңде олар осылай келіп біздің елімізді, Әулекөл жерімізді мақтап отырса, нұр үстіне нұр болады деп ойлаймын. Сол күнге жеткізсін енді. Тамаша. Жалпы енді шыны керек, мынау сұхбатымыздың басын керемет бір шығармадан бастап алсақ, әңгіме одан кейін өрбей жатар. Құрманғазының Адай күйінен бастайық, білмейтін адам жоқ шығар.
тамаша бәрекелді мәс саған. Нағыз қазақ домбыра дейді ғой. Нағыз күшілердің бір нобайын салып беріңіздер. Жалпы домбыраны қанша айда үйренуге болады осындай деңгейде жету үшін? Осындай деңгейде енді қалай тұрып болады? Әлде жылдар керек пе? Жылдар керек. Өнер жылы өте қиын жыл ғой. Айтқанда оған мақсат қойып алдыға ынта болса, қысқа уақытта енді үйренуге болады. Бірақ енді оңай емес. Оңай емес. Жалпы домбыраға деген қызығушылық қай кезден басталды? Негізі мен 5-ші сынып оқыған кезде мекен. Анам, қазір айтып жүрмін, қазір түсініп отырмын соны. Училищеде оқып жүргенде анам қасында сыныптастары, курстастары болды, достары болды бірге. Жиналған кезде, бас қосқан кезде домбыра ойнап отырады, соған қызға қарап отырады анам, анашым. Сол кезде сосын іштей қызығатын сол кісілерге. Бір кезде өнер мектебінің алдына өтіп бара жатыр. Жүр деді қазір. Мен сені бір жерге жазамын деді. Өзі айтқан жоқ маған, мен ештеңе білмеймін. Келді өнер мектебіне кірдік. Ағайлар тұр, уақытта да домбыра ойнап отыр, ана жақта оқушылар жүр, айналып жүр. Бізді келді, қабылдау бөлмесіне кірдік. Сосын одан мұғалімнің кабинетіне жіберді. Диктант алды, слухов анализ, ритмімізді тексеріп көрді. Слух содан, иә, содан басталды қызығушылық домбыраға деген. Оны алдында білмейтінбіз вообще, оны екенін, ондай қызығушылық қатты болған жоқ бізде. Сол анамның арқасында, анашыма көп-көп рахмет, сол кісінің арқасы. Сол. Мен жаңа айтып кеткендей 5 жасымнан пайда болды, иә. Әкем үйретті. Кейіннен атам да қолдап, маған домбыра сатып алып берді. Содан өзім жай слухқа ойнап жүрген баламын ғой. Одан кейін әкем мен шешем алды да, осы өнер мектебін алып келді. Мен де жетелеп әкеліп, жазып домбыраға көрсін бізден бір өнерші шықсын деп. Сол кезден басталды. Оқытушыға жазды, содан кейін үйреніп осы домбыраны. Көптеген конкурстарға қатысып, сол кезден қызығушылықтар пайда болды. Содан кейін осындай бүгінгі күнге дейін жетіп отырып, домбыраның арқасында. Ал алғашқы домбыраңыз бар ма әлі күнге дейін? Бар. Үйде. Ойнап тұрасыздар ма? Сирек енді. Концертіне болғаннан кейін уже мынау кішкене басқаша. Анда-санда алып отырамын сенде еске түсіріп. Атамнан алып берген домбырасы, иә, төрде ілініп тұр үйде. Оны анда-санда бір ойнап қоямын. Бастау үшін ғой, және бастама үйрену үшін деген сияқты ғой. Қазір уже деңгей өскеннен кейін кішкене. Ондай домбыраларды менсінбейміз ба? Жоқ, мен одан мәселе одан емес. Негізі дыбысына қарай, мысалы халықтың қабылдауына қарай байланысты ғой тоже. Талғам қазір басқаша. Иә, талғам жоғарылаған. Жақсы. Ал отбасыларыңызда сіздерден бөлек домбырашылар бар ма? Менде негізі жазған кезде менен кейін сосын інім алып келген туған інім. Туған інім тоже күйші. Бірге екеуміз сол мектепте бір мұғаліммен тәлім алдық. Бірге аяқтадық. Ары қарай енді өнер жолымен кетпеді, бірақ дегенмен де қазір дос жарандарының арасында, той домалақта, туысты туған туысқандар арасында күй тартып отырады. Жаман емес, деңгейде өте тамаша. Менде сол, әкем ғанық, бауырларымның арасында ешкім жоқ, мен өзім ғанық, домбырашымын. Қазіргі Әулекөлдің несінде сабақ береміз бізде. Өнер мектебінде, иә? Өнер мектебінде. Тамаша. Енді айтып жатырсыз ғой, інім домбырашы деп. Дұрыс тартпай жатқан кезде ұрсасыз ба? Жоқ, ол жер ондай емес, былай тарту керек. Иә, енді ұрыспаймын, енді қатты бірақ шамалы зүйтіп жүремін. Зүйтіп жүремін, былай көрсетіп жүрген сияқты, мысалы алдап солап, анасында айтып қоямын, домбыраны тастама, ойна, керек болады деп айтамын. Алып болдан ойнағысы келмейді кейбір кезде болады, сондай інім ғой енді қанша дегенмен. Солай сол ақындап алдап солып әйтеуір ойнатқызып отырамыз анда санда. Әкем де айтып отырады, анашым айтады, сен баласын домбыраны тастамайтын керек болады, ары қарай айтып отыратын сөйтіп. Тамаша. Енді айтып жатырсыздар ғой, өнер мектебінде домбырадан сабақ береміз деп. Қаншалықты қазіргі жастардың домбыраға қызығушылығы жоғары? Қызығушылық қазір өте жоғары деңгейде деп ойлаймын қазір. Біз оқып жүрген кезде мысалы
мүмкін қол тимеді ма ата-аналардың көзі білмеді ме екен, мүмкін жағдай болмады ма екен. Өте аз болдық біз. Мен оқып жүрген кезде ең арты білетін шығармын, неге қазір оқушылар өте-өте көп бізде. Тамаша шәкірттер бар. Қаншама домбырашылар шығып жатыр. Шүкір, жақсы. Қазір оқушылардың талғамы мынандай заманауи нелерге, туындыларға көп бет бұрады. Ескіден көрі. Мәселен, қандай туындылар? Мәселен, қазір YouTube-та, Instagram-да, TikTok-та мысалы көп қой. Домбырамен неше түрлі әуендер салып жатады, сондай нелер. Жаңадан шыққан күйлер бар. Мысалға біздің атыраудық күйші ағамыз Бауыржан Ақтай деген. Сол кісінің Алаш аманаты деген жаңадан шыққан туындысы. Сол кісінің барлығы нет қазір. Сондай ер тұран. Сол бағытқа көп бет бұрады жастар. Біздің кезімізде телефон, интернет деген болған жоқ қой. Қызығушылық кішкене аз болды да. Қазір балаларда үйреніп алады, күшті мелодия жағымды ма, әдемі. Ұнайды, ағай осы күйді алайықшы. Домбыраға салайықшы дейді. Иә, домбыраға салайықшы дейді. Кішкентай болса да енді әлі қабілеті, мысалы, қатты дамымаған, енді-енді келіп отыр оқушылар, кішкентай оқушылар болады. Ағай, мен күйді қашан аламын деп оқушыларымыз кейде сұрап отырады. Айтамын, иә, уақыт керек. Шамалы басын көрсетіп жібереміз, басып кетеді сонда. Бізде оркестрде отыратын ағайларымыз, апайларымызды жаңа туынды сұрайды. Ескі туындылар қалып кеткен, жаңа туындылар шетелдік әуендер. Елге естілмеген. Елге естілмеген, иә. Сондай оркестровый нелерде арналған ноталарда, соларда ойнағысы келеді көбісі. Олардың өздеріне де қызықты ол. Заманауи шетелдің әндері, мысалы, домбыраға салады, күйлерге. Тыңдаушыларға да қызық болады. Иә, шыны керек, соңғы уақытта біздің студиямызға келетін домбырашылардың да саны көп. Яғни бұл ұлттық аспапқа деген қызығушылықтың артуы. Енді біз шынымен де қуанамыз. Дегенмен солардың ішінде ең ерекшеленіп тұрған әзірге сіздерсіздер. Жалпы айтып жатырмыз ғой, жетістіктерге тоқталсақ, күйші ретінде, домбырашы ретінде жарыстарға қатыстыңыздар ма? Әрине, қатыстық, иә. Жетістіктерге шолу жасайықшы. Қандай жетістіктер бар қоржындарыңызда? Мектеп кезінде өте көп қатыстық, колледж кезінде де қатыстық. Және қазір жұмыс істеп жүріп те конкурстарға барып жүрміз. Біз осы жазда, былтырғы жазда барып келген жеріміз Шымкент қаласы. Шымкент қаласында гран-приға ие болып келдік. О, тамаша. Арман бауырым гран-при алып келді. Домбырамен жеке орындауында. Мен бірінші орын алдым. Және біздің әулекөлде қазына этнофольклорлық ансамбль бар. Сол ансамблімен гран-при алып келдік. Біздің оқушыларымызды да бірінші, екінші, үшінші орынға ие болған балалар да бар арамызда. Осында осы бүкіл жүлден барлығы алып кетті, біз алып кетті осы. Шымкенттің бүкіл жүлдесін талап келдік дейсіздер ғой. Біз алып келдік Шымкентті бар. Одан кейін қазір алда бір конкурсқа дайындалып жатырық, оркестрмен уже. Оркестрмен және жеке балалар барамыз десе, сол жеке балаларды да алып барамыз. Солист ретінде. Тамаша. Ал енді өзіңіздің аузыңызда не істейік? Негізі көп, көбісі есімде жоқ қазір. Жас өнер, мысалы, ең дейінде жұмысқа келдім мен ол кезде. Конкурстарға біразына қатыстым, жас өнер бар. Астана Гранд Фестиваль, Алматы Гранд Фестиваль. Республикалық арт олимпиадалар болды Астана қаласында. Сол жерден орындар бар, жетістіктерін біраз. Жаңа айтып кетті ғой ансамбль деп. Өнер мектебін Айнұр Қадырқызы бастаған өзі. Біздің мектептің басшысы, мектептің директоры 18-ші жылы, 19-ші жылы мекен Қазына ансамблін құрды. Қазына деген ансамбль, этнофольклорлық ансамбль. Қостанай облысында өте аз ондай ансамбльдер. Этнофольклорлық ансамбль құрды. 4-5 жыл уже қатарынан, мысалы, не болады ғой, смотр художественной самодеятельности дейді ғой, 25 балл. Бастайын алып бұйатырып, қазір, әзірге, тоқтамай, ең шек 25 балл. Алматыға бардық, Алматы мюзик фестиваль, Астана Гранд фестиваль, сол қазынамен. Шымкент мюзик фестиваль болды, мысалы, жазда өткен. Бүкіл жерде әзірге гран-при. Мәссаған. Бұл да бір жетістік. Жетістік, өте үлкен жетістік. Мақтану керек.
біздің Қостанай облысы Әулиекөл ауданының өнерпаздары. Иә. Енді бір тағы бір шығарма болса, сіздердің музыкалық пауза жасайық. Қазанғаптың ақ жүрегінде. Мына жерден қазір тарқата жатармыз, иә? Кахон аспабы бар. Кахон аспабы, иә. Ол туралы қазір әсем әуеннен. Тарқата отырыңыздар. Бұл қандай аспап? Бұл қателеспесем. Жарак, алып көрсетсеңіз болады. Қателеспесем Перу мекен, Баку елінің аспабы, кахон деген. Төрт бұрышты қорап ретінде келеді. Мына жерде мінекей ДВП фанера, ішінде екі не бар. Ішінде не бар? Ішінде екі, мысалы, шек бар, темір шек. Сол арқылы дыбыс шығады. Осы ойықтан. Енді сіз мұна аспаптың басы жағынан, алдыңғы бөлігінен ойнап отырсы, үстіңгі жағынан деп айтаршы, иә? Мысалы, ударын ұстыновка бар бізде, полностью комплект барабан ұстыновка білістер ой. Мысалы, рабочий деген бар әдделіні, сосын басы бар, педальмен ойлайтын, бочка деген сөз. Мысалы, үсті рабочий болса, астыңы жағы кішкене бочка. Яғни, әр бүлікте әртүрлі дұрыс шығады? Дұрыс, әртүрлі шығады, аха. Бочка, мысалы, мұл жерде жағы рабочий, кішкене жықалау дұрыс шығады үшін. Жақсы. Ал бұл аспап Әулиекөлге қашан келді? Кім алып берді? Қазіргі жаңағы Айнұр апайымыз бастаған Қазына ансамблінің жетекшісі, қазір көп-көп рахмет, ол кісіге жастарға көп не жасап жатыр. Мүмкіндік. Мүмкіндік беріп жатыр, иә. Бұрын соңды болмаған ондай. Осы жақында келді, осы кахон аспабы, дарбук аспабы, жетігендер келді, мысалы, қаншама бізде. Оның алдында ондай болмаған. Прима домбыра, шертер бар. Сосын ансамбльде бізде көп қолданады, ұра деген аспап бар ұзын. Үрмейлі аспап. Сусылдыр деген бар, судың дауызын шығарады. Сонда аспаптар бізге үйтпейт, Айнар апаймыз экономиядан болсын, нан жерден болсын, алып беріп атыр. Сол кісіге көп-көп рахмет, көп мүмкіншілік беріп атыр. Сол кісінің арқасы бар. Енді айтып жатырмыз ғой, бүгінгі тақырыпты да жігітке жетті өнерде аз деп алдық. Яғни сіздер басында біз домбырашылар деп шақырдық, дегенмен осындай аспаппен келетіндеріңізді білген жоқпыз. Ал айта отырыңыздар, тағы да басқа қандай өнерлеріңіз бар? Негізі бізде өнер мектебінде бір аспапта ғана ойнайтын адам өте аз. Универсал ма? Үш-төрт аспапта ойнайды, шанқуыз бар, анда-санда ойнайым, фортепиано бар, солады ойнайым. Ернар, мысалы, үрмейлі аспапта ойнайды жаңдаған, менгері оған, ұра деген аспапты үйреніп алыпты. Оны қашан студияға алып білесіз? Келі шақырында міндет түрде барлық инструменттерді алып білеміз, сүйіп қасымызға тағы бір адамға қосып аламыз, барлық әкеліп көрсетеміз. Және, мынау домбыра,
домбыраның кішісі балақай домбыра дейді о қазіргі де көбісі шіңкілдек дейді оны мен сол аспапта да ойнаймын ансамбльде қолданады көбісі кішкентай ана ансамбль инструмент иә домбыраның кішісі о сіздерге мындай мүмкіндік барлық аспаптарды көргіңіз келсе Қазына этно фольклорлық ансамбль студияға шақырыңыздар, қонақ болып, сол кезде көріп жатасыздар. Жақсы, біздің студияға сыйса әрине. Сыйса әрине. Барлық аспаптарыңызбен келсеңіздер, білетін, менше сыймайтын секілді біздің студияға. Жақсы, енді қандай мақсат бар алға қойған енді айтып жатыр ғой. Тағы бір конкурстарға дайындық болып жатыр дедіңіздер, кеңірек тоқталсақ. Астана қаласында... Қандай оқушыларды апарасыздар? Кім дайындығы? Әлде өздеріңіз жеке барасыздар ма? Астана қаласында өтеді, Құдай қаласа. Сол жаққа барып, бас жүлден көздеп отырмыз. Әрине. Онда Жетігөл қазақ халық аспаптар оркестрін алып барамыз деген ойдамыз. Мен өзім Жетігөл оркестрінің жетекшісі болғандықтан әрі дирижерімін сол оркестрдің. Сол конкурсты біз көздеп отырмыз. Оған жаңадан бір заманауи шығарма дайындап жатырмыз өзіміз. Қандай шығарма? Құпия болмаса? Құпия, оны айтуға болмайды. Жақсы. Өйткені ол желіде жоқ, YouTube-та жоқ. Ол шетелдік шығарма. Мәссаған қызық болып тұр. Кейін көресіздер. Жақсы. Кейін мүмкін студияға келіп ойнап бересіздер, иә? Жақсы. Жақында өнеріміз саған Қазақстан атты облыстық көркем өнерпаздардың байқауы деп айтуға болатын шығар. Сіздердің аудандарыңызда болды, иә? Болды. Әдеттегідей жылдағыдай болатын байқау. Ерекше өнер көрсетіп сіздер жалпы видеодан көрдік. Ал осы жайлы тарқатсақ, қанша ай дайындалдыңыздар, қандай шығарма орындадыңыздар? Өзім оркестрге келгелі 1 жыл. Мен жұмыс істеп жүргеніме Әулиекөл ауданында 1 жыл. Сол қалай жұмысқа кірдім, оркестрдімен жұмыс істей бастадым. Бір ай, екі айдың көлемінде екі шығарманды дайындап үлгердік. Біз дайын болдық, оркестр дайын болды. Және де смотрдан, сол байқаудан жақсы бал алдық. 25 ұпай. 25-тен 25. Осы жылда сол 25-ті көздеп отырмыз тағы да. Бұйырса. Бұйырса. Мәссаған. Ернар, негізде келгелі жұмысқа ұжыммен тез тіл тауысып кетті. Жастың аты жас қанша дегенмен енді рудный музыкалық колледжін бітіріп келді. Ол жерде база өте мықты. Дирижерлық базаны өте жақсы меңгерді. Өтебаев Аслан деген ағамыз осы филармонияның дирижері. Мұрат Хамитов ағамыз. Барай Ешанов ағаларымыз бар, сол кісілерден өте көп-көп жақсы дүниелер үйреніп сабақ алып, қазіргі таңда осы Қазақ халық аспаптар ансамблінің жетекшісі, бетке ұстар Азамат Әулиекөл ауданымыздың тамаша. Бірақ жыл болса да келгенде уже біраз дүниелер істеп, жақсы нәтиже көрсетіп жатыр. Сіз одан жас шамалас бойынша үлкен жетесіз, иә? Келгеннен кейін бағыт-бағдар беріп, өзіңіздің қолышыңызды беріп жатырсыз, иә? Ағалық. Әрине. Тамаша. Ал оған дейін қайда жұмыс жасадыңыз? Оған дейін мен әскерде болдым. Өскемен қаласы 55-18 Қазақстан Республикасының ұлттық ұланының қатарында болдым. Мәссаған. Сол бір жыл сол жақта болдым. Кейінен жұмысқа келдім Әулиекөлге. Өзіңіздің туған жеріңізге, туған ауданға. Енді негізі бұндай жастарды көргенде шыны керек. Қатты қуанам, әсіресе туған жеріне қайтып оралып, өзінің оқып кеткен білімін әрі қарай жалғастырып, өзіндік бір қолтаңбасын қалдырып, еңбегін сіңіріп жатқан. Сондықтан сіздерге сәттілік тілейміз. Алдағы жарыстарға жеңіспен оралыңыздар, жүлделі болыңыздар. Оқушыларыңыз, сіздердің аттарыңызды шығаратын оқушыларыңыз көп болсын. Шығармашылық табыс. Және айтып жатыр ғой, мына шетелдік әндерді қазақ домбыраға салып жатырмыз, ұлттық аспаптарға салып жатырмыз деп. Ол да бір шабытты талап етеді. Сондықтан шабыттарыңыз сарқылмасын деген тілек білдіреміз, иә. Студиямызға келіп,
керемет сұхбат бергендеріңізге рахмет. Мүмкін жылы лебіздеріңіз бар шығар, сәлем жолдайтын шығарсыздар, сіздерге бірінші екінші камера арналады. Әулекөл ауданы бүкіл дүйім жұрт сіздерді қарап отырған шығар. Қарап отырған шығар, иә. Осы жақында мінекей бір-екі күн бұрын ғана мінекей Жарқынбек Дерипсалдин деген ағамыз өнер мектебінің оқушыларымен кездесу өткіздік. Дәл осы сұхбатты мен жүргізген болатын. Дәл осы сұрақты қойдым жаңағыдай сізге. Сіз қойған сұрақты қазіргі жастарға, өнерде жүрген жастарға не айтасыз? Қандай жылы лебізіңіз бар деген кезде ағамыз айтты. Өнер жолы өте қиын жол. Өнер жолын бастағандар аяғына дейін жеткізген дұрыс. Жеткізе алмаса уақытында қойған дұрыс деп айтты ағамыз. Өнерді қорғалмаңдар деген сөз ғой енді. Енді шабыт тілеймін. Бар жақсылық тілеймін, творчестволық табыс тілеймін. Жастарға, өнерде жүрген азаматтар болса, шабыттарыңыз таусылмасын, биік шыңдардан көріне беріңіздер. Бар жақсылық тілеймін. Ал Ернар, мүмкін отбасыңызға сәлем жолдайсыз. Ал енді бүкіл Қостанай облысына өнердегі, өмірдегі ағаларымызға сәлем жолдаймыз. Жаңа Арман айтып кеткендей жастар болса, өнер бастап жатқан. Оларға сәттілік өнер жолында. Көп-көп рахмет. Тағы да рахмет айтамыз студиямызға келіп, сонау Әулекөлден бізге қонақ болғандарыңызға. Ал бізге берілген уақыт осымен тәмам. Құрметті көрермен, аздаған үзілістен кейін эфирімізге қайтадан ораламыз. Арнадан алыстамаңыздар.
Ну что ж, наш эфир продолжается. Хотела сказать, давно не виделись. Практически наш коллега уже, во всяком случае, по передаче «Что будет у нас?» Антон Вольф, мы рады вас приветствовать. Тем более, вы так хорошо совмещаете, да, не только, значит, гостевые какие-то визиты, но и вы сами, будучи ведущим на тех же интеллектуальных играх, тоже поднатаскались. Да. И можете здесь активно. В общем-то, все свои таланты проявлять в очередной раз. Как я вас представила? Вам нравится? Слово «поднатаскались» мне особенно понравилось. Вообще, здравствуйте всем. Мне очень приятно, как всегда, находиться здесь, в этой студии, с такими ведущими. Спасибо за очередное приглашение. Спасибо вам всем. Хочу сразу поздравить вас с наступившей весной. Надеюсь, что она наступила. Ну, календарно так точно. Ну, календарно, да. Ну и с тем, что, в общем-то, мы теперь живем на час позже. Да. Высыпаетесь? Я не понял. Ну, я вот сейчас пока ждал, да, прикорнул там. Все-таки еще не перешел организм. Я не могу понять, лучше стало или хуже? Нет, ну как бы наша Кустанайская область, она же, по идее, да, исходя из плана, исходя из часового пояса, на который делится Казахстан, мы в четырех часовых поясах, по большому, по-моему, или в четырех, по-моему, да? Пятый часовой пояс мы здесь и должны быть. Ну, то есть это наш часовой пояс, поэтому как бы нам роптать-то не особо имеет смысл. Ну хорошо, вы такой свеженький, я помню последний визит, вы как-то прям такой грустненький был, как-то, наверное, конец года сказывался, да, поднакопилось дел, и вот вы прям это, особо не острили. Это как с одного, как с анекдота, это болел. Болели. В принципе, и сейчас, но все хорошо. Все хорошо. Ну, по энергетике, во всяком случае, мы улавливаем, что действительно весна постучала в ваше сердце так уж точно. А вот что касается вообще ваших планов на эту весну, расскажите нам, пожалуйста, какие интересные события ожидаются в ближайшее время. Ну, если мы все-таки говорим об играх, то у нас в том числе у нас сейчас очередной чемпионат. Вот будет 10 числа. А в Казахстане будет игра тех, кто обычно это как происходит, да, кто выигрывает в течение года в регион, ну как осень, зима, весна в определенное время, тот потом участвует в чемпионате. Могут участвовать любые команды, все, кто приходит, но именно участие в чемпионате Казахстана, оно командам, которые не пропускали игры или которые выиграли там определенное количество игр. Угу. Ну и самое сложное, то, что игра у нас должна была быть 7 марта, сейчас мы думаем как, потому что локации все заняты, 7 марта это ажиотаж, 7-8. Ну что понятно, в принципе, да, было, да, изначально. Вот люди будут отмечать, и поэтому игра, видимо, сдвинется, потому что нам нужна будет локация, а они все на самом деле заняты. Угу. Скорее всего, это будет, может быть, 14-го теперь, а может быть, ну, скорее всего, 14-го. Mm-hmm. Вот. Но 10-го, дело в том, что чемпионаты Казахстана не проводятся вне игрового времени, то есть обычно днем, и, скорее всего, 10 числа это будет игра, она будет проходить днем. И, ну, как бы обычно у нас же такая развлекательная, познавательная, она проходит там вечером с 8 до 10, а здесь у нас конкретный чемпионат интеллектуальный. Поэтому будет проходить днем, чтобы люди пришли незамыленные. Ну, смотрите, тут тоже такая история. 10 число, это уже третий день выходных официальных, да. Постпохмельный синдром. Ну, дело даже не в этом. Кто-то принимал поздравления, кто-то старался сделать так, чтобы эти поздравления были очень яркими, насыщенными, да, активными и дошли. И так далее, и так далее. И люди могут просто не блеснуть всеми своими способностями, просто в силу устала. Ну, благо мы находимся на постсоветском пространстве, и это распространяется на все команды по всему Казахстану. Поэтому, шансы будут... Да, это будет не обидно. Одинаковые. Другой вопрос, если бы здесь отмечали, а там нет, та-да-да, та-да-дам. Ну, хорошо. Чем вы будете мучить участников в этот раз? Да, в общем, как всегда, у нас классическая же игра. Вопросы всякие разные, вот и до. От музыки до, я не знаю, там... каких-то событий в истории Казахстана, в истории мира,
фильмы, да все, в общем, какие-то постановки. Давайте чистый эксперимент. Вот у нас Акбата вроде хорошо разбирается в музыке, но нам так кажется, во всяком случае, постоянно что-то поет. Музыкальная передача. Задайте какой-нибудь вопрос. Посмотри на нее, она сейчас вот это вот... То есть я пою. Поет, хорошо поет. Ну, например, какого рода музыкальный вопрос имеет место быть? Вопрос... Ой, байминурша, срафтардовальми. Ай-яй-яй. Уже пошли отмазки. Да, нет, я хочу сказать, что вопрос-то я не вспомню, а принцип вопроса. Вопросы, они идут обычно, что касается музыкальных вопросов, там нет там на слух про спойте там что-то. Нет, обычно это... Картинки даются, и по картинкам надо угадать песню. Ну, это классическая такая вещь. Да, то есть картинка. Интересно. Да, там 4-5 картинок, и по картинкам надо угадывать песню. Ну, что еще может быть? А, ну еще берут песню, переводят ее сначала на казахский, с казахского на чешский, потом на китайский, потом обратно на русский. И потом вот этот набор слов, который остался. Его дают, и из этого набора слов надо понять, что это было за песня. Получается? Получается. Вот это на самом деле получается, потому что на какой бы ты язык ни перевел, в конце концов, какие-то основные, такие яркие, наверное, или повторения, или еще что-то, они все равно навевают. Достаточно сложно. Ну, знаете, с вашими препятствиями, даже если человек что-то знал, он может просто запутаться. Это нормально. Первый... В этом и цель, да? Да. Первые игры, они всегда проходят в состоянии запутанности человека, человеков. Людей. Редко команды приходят и прям сходу. Ну, я думаю, что это подготовленные только. Где-то играли в других играх, где-то еще что-то. Но, а так, если вот ты пришел спонтанно на игру Brain Boy, я еще не видел такого, чтобы сразу команда включилась. Ну, это же пока ты вольешься, пока ты поймешь вообще принцип игры. Вот, и потом только уже ты начнешь понимать. А так, я думаю, раза три первых как бы ты впитываешь просто, понимаешь вообще, где ты находишься, что это и с чем это едят вообще. Но вот вы уже не первый год впитываете в себя информацию, наверное, уже знаете все. Ну или около того. Ну, вообще, чем старше, тем глупее. Шутка. Но не всегда старость приходит с мудростью, хочу сказать. Вот, много очень забывается. Вообще, на самом деле, такая игра с постзнанием, да? Вообще, очень важно в нашей игре – это команда. Команда, потому что каждый кидает, это вот как в «Что, где, когда», вы же видели, каждый кидает какие-то свои варианты и потом приходит к чему-то. Важно, чтобы был человек, который все мог собрать это в команде, вот, и выдать на гора правильно, причем правильно. А что касается моих знаний, ну, я обогащаюсь, конечно. Да. Ну, я бы не сказал, что я прям после того, как я играю с 18-го года, наверное, да, и сейчас веду уже достаточно там несколько лет, что я бы прям стал. Дело в том, что это все-таки развлекательная программа. Она, конечно, дает знания. Просто у некоторых людей, и некоторые люди очень хорошо впитывают. То есть иногда один раз услышал, и он может это долго помнить. Но это, во-первых, признаки молодого ума, который достаточно долговременную память это в себе впихивает. А кто-то же это просто услышал, да, вспомнил, дай бог, ответ на вопрос, и потом благополучно забыл. Но повторение – мать учения. И поэтому в наших программах, в наших играх, программах игр, одни и те же вопросы могут повторяться несколько раз, только под разными интерпретациями. То есть вопрос очень часто... Во-первых, так как я сам составлял когда-то вопросы, у нас была игра своя, я знаю, что один вопрос, один и тот же вопрос, можно составить по-разному, и, казалось бы, об одном и том же понятии или об одном и том же предмете, но вопрос, если ты задашь по-другому, человек уже будет думать над ним, как над новым. Поэтому вопросы очень часто повторяются, они просто звучат по-другому. Сегодня понедельник, 4 марта. Что вам об этом известно? Какие-то события исторические помните? Вообще не помню. Слушайте, раньше очень хорошо было.
У тебя висел на кухне календарь со всеми, вот это вот оторвал листочек, прочитал сзади, спереди, и все прекрасно. И знаете все праздники. И все да? праздники знаете. А сейчас, к сожалению, из-за такого большого количества календарей в электронном виде, в гаджетах и везде, у тебя такой разброс внимания, что дай бог запомнить дни рождения, как бы, и Новый год. А у нас он есть, этот календарик, как раз в электронном формате. Видите, в электронном формате это надо себя заставлять каждый раз в него лезть, да? Вот это вот календарь, я, наверное, уже просто с того времени. Вот, да, вот сейчас это, мы да? вас и заставим посмотреть эти даты сегодняшнего дня. Мне привычнее, да, оторвать. Нашей день в истории. Вы готовы? Конечно. Внимание на экран. Знаменательные даты и исторические события 4 марта. В Соединенных Штатах Америки сегодня отмечается Национальный день фунтового торта. Также сегодня отмечает Национальный день грамматики. Праздник был основан в 2008 году Мартой Брокенбро, американской писательницей, чья книга «Вещи, которые нас заводят» посвящена распространенным грамматическим ошибкам. Она также является основателем общества по продвижению хорошей грамматики. Ежегодно 4 марта празднуется день рождения микрофона. Патент на первый микрофон получил американский изобретатель Эмир Берлинер. 4 марта 1877 года. А еще сегодня день апельсиновых котов. Многим хочется иметь у себя трехцветного кота. Говорят, что такой кот приносит счастье и много денег. Исторические события 4 марта в мире. 1555 год. Нострадамус опубликовал свою книгу предсказаний. 1565 год. Бразилия основана португальская колония Рио-де-Жанейро. Через 20 лет в городе было 4000 жителей. 1869 Дмитрий Менделеев составил таблицу системы элементов, основанную на их атомном весе и химическом сходстве. 1877 в Большом театре прошла премьера балета Петра Чайковского «Лебединое озеро». А в Казахстане в этот день, в 1993 году, в Алматы, улица Космонавтов, присвоена имени Ахмета Байтурсынова, казахского общественного и государственного деятеля, просветителя, педагога. 2010 год в Варшаве начала работу новая организация «Казахская юрта», основанная польским дипломатом и общественным деятелем. Деятельность организации «Казахская юрта» имеет целью дальнейшее развитие культурно-гуманитарных связей и делового сотрудничества между Казахстаном и Польшей. 2010 год. При посольстве Республики Корея в Казахстане состоялось торжественное открытие столичного высокотехнологичного корейского культурного центра. В этот день родились 4 марта 1741 году родился Антонио Вивальди, итальянский композитор, скрипач, виртуоз. В 1978 году родилась Ольга Картункова, актриса, юмористка, капитан команды КВН, город Пятигорск. И 4 марта 1966 году родился Руслан Жаксалыков, главнокомандующий Национальной гвардии Республики Казахстан. Ну что, подпитались? Ну да. Не сложно оказалось? Не, это очень хорошо, конечно, каждый... А, есть такая штука Алиса... Она периодически... Плохо, что интеграция непосредственно в Казахстан у Алисы хромает пока. Я думаю, что пока. Вот, потому что новостных каких-то вещей, она... там есть пару новостных каналов как бы казахстанских, но они как-то хромают, не основные, хочу сказать. Поэтому, к сожалению, Алиса не выдает полную информацию по новостям, вот по таким же вещам, например, что было там в Казахстане 4 марта, кто какие-то деятели и так далее и тому подобное. Родился, кто что совершил. В общем мировом смысле, да, она может выдать в России, там, да. А вот в Казахстане пока только две новостные компании, поскольку там обозначаешь кнопочками. Вот поэтому мы справляемся что, с да, этой что, да, задачей. Да. Ну да, пока каждый еще раз. Человеческий фактор очень важен. Да, в 12.00 делает подборки. Да. Это будет календарь, да, вот отрывной. Да. В местном и формате. И в казахском варианте, и в русском. Да, в это очень хорошо. Цвет, да. Мы готовы делиться с нашими зрителями. Ну вот что
посоветуете весной? Говорят, многие какие-то, знаете, начинания себе придумывают. То, что они не хотели там зимой, да, делать. То, что они откладывали и говорили, вот придет весна, потеплеет, будет там правильный соответствующий настрой, и я как чем-нибудь займусь полезным да хорошим. Вот какие привычки можно внедрить в свой какой-то такой вот каждодневный рацион уже сейчас? Если в рацион, то просто голодайте. Мне очень это интересна тема, я периодически этим занимаюсь, поэтому я сказал об этом, что касается голодания. Что касается рациона, но тут весна у нас, ну как у нас весна? Пока еще рано говорить о весне как таковой, только в календарном смысле, да? А если касается начинаний... Ну, хотя нет, наверное, уже люди в предвкушении чего-то там, наверное, начинают уже какие-то планы готовить. Ну, обычно какие? Весна – это расцвет, да, жизненной энергии и всего остального. Вот. Ну, чего вы хотели услышать, да? Но я думаю, что все это происходит у нас здесь, в наших широтах, ближе там к маю, да, когда уже наконец-то можно ходить без зимней одежды, когда все легко, казалось бы, какие-то проблемы, которые не особо какие-то серьезные, они остаются где-то там уже зимой или там, когда было пасмурно, холодно и сыро. А вот наступит наконец-то весна, мы начнем бегать в парке, мы начнем делать зарядку, мы садимся на диету, да, чтобы ближе, лучше выглядеть летом на пляже. Ну, это вот такое, да, наверное, сиюминутные. А остальные планы, я думаю, что они могут осуществляться в любое время года. Просто нужно себе поставить цель. Даже вот сейчас, в марте, у нас очень много выходных дней, да, стало быть много свободного времени. Когда можно не только встретиться там с друзьями, а накрыть большой такой дастархан, да, и всем увидеться наконец-то и обменяться какими-то там новостями и событиями, но вот что-то еще сделать полезное. Вот что бы это такое могло быть? Вот еще можно к нам на игры приходить, вот, да? Вот, опять же, та же самая компания, также вы обмениваетесь, но при этом заряжаетесь полезными, да, знаниями, что уже там полезное с приятным, да, что называется? Ну, как один из вариантов интеллектуального развития, конечно, вот. Приходите к нам на игры. Это прям не обсуждается, это прям должно быть. Это прям должно быть, по крайней мере, вы должны попробовать себя хотя бы раз. Ну, сразу-то не поймешь. Свои силы. Да, свои силы. Люди почему-то боятся. Вообще люди боятся выглядеть глупыми. И почему-то они считают, что если они приходят на игру... Странно, правда? Нет, но вот дети не боятся. А почему ты вырастаешь и становишься такой весь... Деловой, как бы считаешь, что вот в повседневной жизни, если ты не узнаешь ничего нового, и тебя никто так не увидит, то ты нормальный, умный человек. Так и проскочил. Да, так и проскочил, да. А если ты придешь, и там вдруг на тебя посмотрят, скажут, ой, господи. Ну как это можно не знать, да? Ну что пришли, когда семечки микациуса диплоп. Вот, поэтому я хочу сказать людям такой посыл. Люди, не бойтесь, друзья мои, не бойтесь, приходите, там никто ни на кого не обращает внимания на этих играх. Однако, даже если... Здрасте, вы-то обращаете внимание организаторам? Я только помогаю. Вы же не стараетесь для них? Я только помогаю. И наоборот, команды, которые я вижу, если они не в своей тарелке или они не могут, я стараюсь подсказывать, какие-то подсказки делать, легкие, но, по крайней мере, непосредственно взаимодействовать с командами, которые прям вот первый раз пришли или которые прям чувствуют себя неуверенно, это обязательно. Но это меня как ведущего этой игры. А вообще там все, это же командная игра, и каждая команда, она сама по себе, грубо говоря, и там нет такого, чтобы в тебя кто-то тыкал пальцем и говорил, господи, ну что, зачем вы это, вот это пришло сюда? Посыл несете каждый раз, когда приходите в нашу студию. Да. Вы не первый раз по поводу именно интеллектуальных игр здесь выступаете. Хоть раз после нашего эфира какая-то команда образовалась, скажите честно? К сожалению, нет. Я вообще вам, вот предлагаю, я вообще вам предлагаю здесь открыть вот такое дистанционное там запись на игру. Пусть они звонят, пусть люди звонят. 54-39-04, да, пусть люди звонят. И кроме того, что у вас есть какие-то здесь свои... конкурсы же вот вы проводите периодически, там что-то типа, вы можете делать
Викторины, да. Ну, конкурсы и викторины – это, интересно, разные совершенно вещи, или это все-таки одно и то же? Близко. Близко, да? Можно как-то разделить? Ну, можно, конечно. Конкурсы и викторины? Ну, конечно. Викторина – это там просто викторина, и неважно, кто там, а конкурс нет, там, где викторина конкурируют. Нет, викторина – это здесь, да? И сейчас. Мы задаем вопрос, зрители дозваниваются, ага. Благополучно отвечают, мы дарим букет цветов. А конкурс – это с отсрочным подарком? Ну почему? Это может быть там много подэтапов, там какие-то задания творческие, интеллектуальные. Вот все-таки все подразделяется, да? Ну, мне кажется, да. Ну, это я думаю, кажется? Что можно и викторину так растянуть. При желании. Вообще надо посмотреть, кстати, вот как один из вопросов, да? Надо посмотреть, это, кто у нас там дает вопросы, там, Алиса или Википедия, задать вопрос, что такое викторина, что такое конкурс, а может это синонимы абсолютно. Ну, скорее всего, да. Ну, да, вот. Пусть звонят и записываются, в конце концов. Ну, видите, такой человеческий фактор, как страх, он присущ каждому. И даже вы нас за все эти годы не убедили. Вот мы еще не смогли создать команду телевизионщиков от ТРК, которые бы пришли и показали, как нужно играть. Наверное, страх ли это? Ну, наверное. Как вы это объясняете еще? Нет, я еще могу объяснить ленью. Почему? Ну, вот и я тоже спрашиваю все время, почему? Почему вы в четверг вечером сидите дома, пьете чай, едите пельмени? Во-первых, мы чаще всего сидим здесь. Или здесь, да, или здесь. Вот, тем более. Ну, значит, занятость. Да. Ну, нет, занятость – это понятно. Занятость и лень – это разные вещи. Да, это понятно. Это понятно. Но есть люди, которые просто ленятся. Ну, то что я пойду? Нет. Но я надеюсь, по крайней мере, что вам, ну тогда, вообще это сложно совмещать игру с работой. А я думала, вы сейчас скажете 10 числа, как раз в воскресенье. 10 числа в воскресенье? Днем, но не факт, что у вас нет эфиров, опять же. 10 числа в воскресенье. Вот 10 у нас именно нет эфиров. Тогда я вас жду. Я лично вас проинформирую, где будет проходить у нас игра. И я вас жду. Конечно, соберите хотя бы 4 человека и приходите. Ну, вас тут много, в принципе, если насильно привести. Соберется. Вот, а ты готова? Да. За что будешь отвечать? На музыку. Только музыка, музыка. Да? Ну, так каждому разделим. Нет, так и есть. На самом деле команды всегда делятся. Кто-то лучше знает музыку, и это хорошо. Кто-то знает фильмы, кто-то знает какие-то физические законы, кто-то географию. И вообще, кто-то знает ведущего, кто-то что увеличивает шансы на победу. Да, так и есть. Но вообще в этих играх, как и в «Что, где, когда», как вот в «Брейнбое», очень важна даже рассадка команды, как люди сидят, как доходит информация до того человека, который это все суммирует, оказывается. Я тоже раньше думал, что все это так вот, но пришел, сел как попало, взял кого попало и выиграл. А нет, команда сыгрывается и потом начинает выигрывать, конечно. Ну, давайте покажем мастер-класс, как новичкам занять первое место тут же. Тут же? Да. Взять вот и прийти в одну... Ну, мы-то придем, я же намекаю на вашу помощь. А, вот так? Ну, да. Это нечестно. Это честно. Это нечестно. Я считаю, что вы вообще в этих играх... Были моменты даже, что люди пытались гуглить. Ну, не, но это уже неправильно. Но это тоже принцип тот же, по большому счету. Единственное, что у нас, конечно, стоят такие пластиковые боксы, в которые складывают телефоны и любые гаджеты, которые там мешают думать. Может быть, всегда запасной. Все, ну, у нас есть люди, которые ходят, смотрят за этим всем, в том числе и я. Но я считаю, что для чего это нужно? Ну, то есть ты пришел на игру, ты же не выигрываешь там миллионы. Ну, там нет какой-то там конкуренции за деньги, за крупный выигрыш. Это же на интерес, плюс на знание, твое личное знание. Для чего тебе нужен телефон и Google, если ты, ну, ты дома сиди тогда просто. Есть викторины и конкурсы, которые можно делать онлайн. Ну, ради да. бога, сиди и оп, не знаешь, загуглил, дальше сиди дома, вот. А если ты пришел в такое место, уж если ты собралась команда, то для чего это все делать, я не могу понять. Ну, по крайней мере, мне это непонятно, может, кому-то понятно, но мне ну, нет. Ну что же, будем играть честно, прямо сейчас ваши пожелания. Ух, пожелания, коротенькое пожелание. Ну, в преддверии 8 марта, естественно, я хочу пожелать вам и всем женщинам и девушкам, девочкам, бабушкам, мамам. Где наши подарки? Счастья в первую очередь. Счастья,
терпение во вторую очередь и терпимости в третью очередь. Я думаю, что терпение и терпимость – это почти синонимы, но это все-таки разные немножко вещи. А женщинам терпение нужно как никогда. Вот. Ну и, естественно, счастье. Счастье, счастье, еще раз счастье. Потому что всеобъемлющее такое понятие, которое включает в себя абсолютно все. Будьте счастливы, дорогие девушки, дамы. В общем, все будьте счастливы. А в преддверии 8 марта это относится непосредственно к женщинам. Спасибо вам большое. До новых встреч в нашей студии. На сегодня это все. До свидания. Келеске зескенче, аман сау болыңыздар. Анам, анам, әккел дейді келін. Қиялдағы аруымның саған. Ұрлап түнгі ұйқымды жүз бүлген. Шар тәлемге жалықпай жар салам. Жүрегімнің жартысын іздеумен. Жаным, басыма қонар сенсің бағымда. Өзіңмен атса екен таңымда. Тулайды тұла бойда қаным. Саған шыр жолданған, тарам-тарам құм жолдардан, табам-табам бұл жалғаннан кеңім. Шамам-шамам жеттер мейлі, маған балам жеттер дейді, анам-анам әккел дейді келін. Сен тереңнен аламын. Төрт мұхитты кешсем де жарқыным. Бақытым сен қайтсем де табамын. Алты ғұрлық ішінен алтыным. Жаным, басыма қонар сенсің бағым. Өзіңмен атса екен таңым. Қаным.